Барлығыңызға сәлем, сәлем, достар! Менің бүгінгі арнама, видеома қош келдіңіздер! Иә, достар, бүгінгі видео бізде өте қызықты болайын деп тұр және де менің қасымда әдеттегідей Медина. Достар, бүгін біз, ей, мына жерде кім? Бүгін біз, достар, Медина екеуміз пикник ұйымдастыратын боламыз, иә. Ой, уже қараңғы түсіп кетті. Ну ладно, пикникті ертеңге қалдырамыз. Бүгінгі біздің образымызды қараңыздар. Пикникке шығатын бірінші менің образым. Вау, міне, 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 қараңыздар. Менің де. Прям шикарный болып тұр, осындай розовый и ақ араласқан, короче. Ал Медина образы, кеттік. Ихте, Медина басына бейсболка, осындай сумка тағып алған, арнайы ішіндегі тамақтар саламыз да. Иә. Так, одан кейін осындай ақ көйлек, күшті екен, иә. И қазір біз машинамызға отырып, ендеше кетеміз үй жаққа, сосын уже таңертең неге, пикникке жолға шығатын боламыз да. Иә. Ну, короче, достар, пикник не екенін білетін шығарсыздар, білмейтіндер болса, біз Мысалы, табиғатта отырып тамақ жейміз, доп Мына ойнаймыз. жерде кілем төсейміз. Иә, кілем төсеп отырамыз. Короче, біздің үйіміз жоқ екен, и сол үшін үй сатып алып, сөйтіп отыра тұрайық та. Достар, ну, короче, мені таң атты. Қазір машинадан шығар, машинамен біз уже пляж жаққа барамыз, сосын пикник тайм бізде басталады. Кешке дейін, короче, уақыт өткізетін боламыз да. Либо сол жақтан, может, тына саламыз, либо қайтып келеміз бе, білмеймін. Короче, ендеше кеттік. Достар, біз машинаны осы жаққа тастап кетуіміз керек та. Иә. Осы жаққа қоямыз и кеттік. Болсаңшы, го! Вау, достар, міне, көл де болсын айт деп па. Короче, осы жаққа қарай суға түсеміз, мына жаққа өйтіп отыруға болады. Сосын уже мына жақтарға примерно біз пикник жасаймыз ғой да. Иә. Не, қараңыздар, күшті болып тұр прям, вау. Коробканың ішінде жасаймыз. Иә. Ал, достар, біз барлық жерді безендіріп болдық. Енді соны көруге дайынсыздар ма? Результат қандай деп ойлайсыздар? Давайте қазір сіздерге барлығын көрсем. Мінекей! Сәлем нес? Так, короче, достар, міне, мына жаққа біз Сабинка Милашка деп менің YouTube аккаунтын жазып қойдық. Осы аккаунтқа тездетіп тіркелейік. Тезірек 2000 оқырманға жеткізіп тастайық. Сосын уже, міне, біз, как всегда, айттым ғой, сіздерді ұмытпаймыз. Күміс кнопка, алтын кнопка бізде. Топтар, ой, мына жаққа біреу түсіп кетті. Свечалар әдемі. И мына жақта біздің кішкентай мысығымыз Мия. А потом бізде мына жақта уже тамақтар, пицца, қазір тағы тамақтар болады. Компьютермен қазір кино көреміз, иә. Қараңдар, достар, мен осындай күшті нәрсе жасай аламын. Қара. Тұр ғой, иә? Мхм. Так. Қабақ. Ойбай, достар, Медина Хоба, доппен ойнап кетті ғой, футбол болып та. Пабақ. Пабақ, пабақ. Так, күшті екен да. Бірінші давай суға түсіп келейік. Достар, біз ана жаққа енді жүзбейміз, кішкене осы жаққа дейін барамыз да. Чуть-чуть, вау, осылай, осылай әп әдемі болып барамыз. Ойбай, су сап салқын екен деп образға беріліп кетсең. Е, көлемімізге не бүлдіріп жүрсің ба? Ну иә, су ғой, кебеді ғой деп бүйтіп жүзе берейік енді. Қалай жүзеді? Бүйтіп жүзілмей ма, Ана не? не, ана жаққа барайық. Құмға. Е, батып кетемін. Жоқ, батпайсың. Оны көтеріп алайын мен. Ана жаққа, құмға ма? А, доп керек па? Ой, құрсын, доп не үшін? Достар, ойбай, Баба! не кетті. Мә, ана қараңыз, как будто мен жүзіп жатқан жоқ сияқты. Доп. Анда жүзетін не жоқ па, андай жүзіп баратын? Не, ары қарай бару керек қой ол үшін. Тез барайық. Тез. Одан тез, о, құмға шықтық наконец, үстіміз Құммен су ойнайық. болып. Давайте, достар, құммен ойнаймыз. Қазір мен отырайын күтеді. Ойбай, ана құмды қараңыздар. Бес шықпайды екен ғой. Құм шығып жатыр. Ах, кайф. Достар, біз қазір пляждан шықтық, суға түсіп кішкене. Енді мына жаққа келіп тамақтанып жатырық, иә. Давайте, ал кеттік, отырып бірге тамақтанайық. Так, не жесек болады? Мен қарным ашып кетті. Үйден де біз обедті ішкен жоқпыз, иә. Иә, мен коктейль ішіп отырмын. Коктейль, о, күшті, күшті. Давайте бірге тамақтанып жеп алайық. Сосын мына жақта компьютермен қазір біз кино көреміз. Иә, қорқынышты кино. Ай, давай түнде қорқынышты кино көреміз. Достар, қазір осы кекстің дәмін татып көреміз, өте күшті дәм. Так, сен не жеп алдың? Медина печенье жеп алыпты. Печенье. Ах, кайф, кайф. Кофе ішіп алдым, пицца жеп алдым, попкорн жеп алдым. Жақынырақ сөйлеймін. Иә. Так, енді кеттік бірге. Мына доптарды сен жаңа қалай тептің сонда? Ой. Үстін басасың ғой, доптың үсті. Баба. Ауай, бабах деп үйреткенсің. Дым жоқ қой, не бүйтіп бір өзім дым жоқ ұрып жатырсың. Достар, міне, нағыз, нағыз, нағыз футболистка. Уу, ема, қай ұшып кетті? Былай аласың ғой. Кайф, кайф. Бабах. Достар, біз, короче, Медина екеуміз тренд түсіреміз деп шештік, иә. Бразильский тренд бар ғой деп па, но бірақ оның биі жоқ. Мындай би. Өтірік билеп, бір бәле шығарамыз. Ей, қоймашы, басқа. Достар, біз, конечно, өзіміз ғана тамақ жемей, Мияға да тамақ беріп жүрміз, иә. Иә. Так, Мина, сен тағы Миса, ой, кімге, Мияға тамақ берші. Мен ба? Иә. Достар, біз уже кеш батып жатқан сияқты, сағат уже кеш болып қалды. Так, не тамақ жейді? Біз тойып тұрық қазір. Енді кино көруге анау мынау чипсы, попкорн, соктарымыз, барлығын ішеміз. Күшті болып жатыр, иә. Мен нан бердім. Қайсы? Ой, нан беріп жатыр. Нанды бүйтіп, иә, майдалап бер. Ой, біздің кішкентай Миямыз. А, достар, кеш батып жатыр реально. Иә. Еще біз Мен жаңа жанып тұрған мынандай қойып қойғанбыз ғой астына. Мен Мияны ұстайын ба? Ұста. Міне, ұстадым. Ой, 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 жаңа жерде сұр, мына жақта мынандай болып шыға ма? Достар, қараңыздар, бізде андай бар еді ғой. Так, кішкене болған соң біз үйге қайтамыз. Кішкене отыра тұрайық, кино көріп, сосын кетеміз. Кино. Достар, міне, біз отырып попкорн ішейін деп жатырық қазір. Так, компьютерден ей, өзіңге қойып алыпсың ғой, екеуміз бірге көрмейміз ба? Так, достар, міне, Миса менің қасыма әйтеуір келді. Қазір осы компьютерден, так, не қосуға болады, не көруге болады? А, кстати, достар, жаңа Медина хоррор деп еді ғой да. Так, хоррордан бір қорқынышты бір нәрсе көрейік. Сен «Поезд Пусанды» көрдің ба? М? Пойыздағы зомбилар. Давай соны көрейік. Поезд, а, короче, бізде зомбилар бар, мен көргем, Медина әлі көрмепті. Так что оған көрсетейік. Енді ол қатты қорқынышты емес, норм, просто зомбилар а деп шығады, короче. Білемін ғой. Бірақ мына қараңғылықта сен қорқып кетпе. Ал Медина бізде қорқақтау деп па? Мен де қорқақпын. Енді қазір осыны көріп Сау, болғасын жаман. кетеміз да үйге. Біздің же машинамыз тұр. Ал кеттік, бізге приятного просмотра. А. Ей, Мизина, қайда қаштың? Енді бұл зомби деп айттым ғой. Ой, достар, Мизина барлығын тастап қашып кетіп тұр ғой. Күтейін де, қазір бірге шығамыз. Ну ладно, достар, осылай, короче, пикникте күніміз аяқталатын секілді ғой. Енді біз өзіміз кештеу келдік, ну, пляжға да түстік, тамақтанып отырдық, иә. Так, оның заттардың барлығын жинап кеттік, онда үйімізге барайық. Иә. Достар, ал кеттік, иә. Ойбай, ағасы. Бүгінгі пикник күшті болды. Иә, бүгінгі пикник өте күшті болды. Тамақтар барлығы дерзко, футбол ойнадық, пляжға бардық, иә. Күшті болды. Иә, ендеше біз үйімізде, міне, жап жақын да, осы жаққа кіре қоямыз, короче. У.